2019 жылдың 16 сәуірінде Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде Біріккен ұлттар ұйымы бас кеңесінің халықаралық ақпараттық академиясының академигі, Қазақстанның салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағының төрайымы, қоғам қайраткері, университетіміздің түлегі Майра Тұрғанқызы Амантаеваға арналған Қазақтың қайраткер Майрасы тақырыбындағы танымдық дәріс өтті. Дәріс университеттің бірінші проректоры Бектемесов Мақтағали Әбдімәжитұлы алғы сөзімен басталды. Құрметті әріптестер, құрметті студенттер, қадірлі қонақтар, бүгінгі біздің іс-шараны жаңа көрдіңіздер, бейне көркем бейнелер ішінде бүгінгі біздің іс-шарамыздың негізгі қонағы Біріккен ұлттар ұйымының бас кеңесінің халықаралық ақпараттық академиясының академигі, Қазақстандық салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағының төрайымы, білікті басшы Майра Тұрғанқызы Амантаева арналып отыр. Майра Тұрғанқызы туралы қысқаша айтар болсақ, ол басшы ғана емес, алдымен білікті ұстаз, мамандығы мұғалім. Осы біздің университеттің кезіндегі Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық институтының математика физика факультетінің түлегі, мамандығы математик. Жаңада фильмде көрдік, мектеп шәкірттерінің өзі, Темен Талғаттың айтқан сөздері бәрі дәлел болып отыр. Өз саласында 10 жылдан астам уақыт қызмет етіп, өздеріне белгілі ұстаз болу оңай емес. Ол үлкен жауапты шаруа, беделді шәкірттерін өсіру үлкен не әрбір ұстаздың арманы, соған жеткен үлкен азамат. Екіншіден Майра Тұрғанқызы еліміздегі білім мен ғылым саласының елеулі үлес қосқан білікті басшы, елімізге еңбек сіңген қайраткер. Не бүгін сол кісі біздің ортамызда отыр, сол кісіге арнаған іс-шарамызды ашық деп жариялауға рұқсат етіңіз. Кеш барысында Қазақстанның салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағы төрайымының орынбасары Айгүл Мақсатқызы Мұқашева Қазақтың қайраткер қызы тақырыбында баяндамасын оқыды. Дәрісте Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, белгілі қоғам қайраткері Шамша Көппайқызы Беркімбаева, Майра Тұрғанқызы Амантаеваның ұстазы Биғайша Есімова, Қазақстан Республикасының жоғары оқу орындары қауымдастығының вице-президенті, экономика ғылымдарының докторы профессор Әбішев Әли Әжімұлы, социология ғылымдарының докторы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры Майра Тұрғанқызы Амантаеваның шәкірті Мәнсия Сапарғалиқызы Садырова, Алматы облыстық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағының төрағасы, университетіміздің түлегі Садық Нұрсапаұлы Абдықадыров және ТЭЧ-КЗ халықаралық білім орталығының бас директоры, Қазақстандағы ұлттық ЮНЕСКО клубтары федерациясының вице-президенті, PhD докторы Ғани Бектайұлы Бейсембаев сөз сөйлеп, Майра Тұрғанқызы Амантаева жайлы ойларымен бөлісіп, ізгі тілек ниеттерін жолдады. Кеш соңында университеттің ректоры, профессор Тахир Оспанұлы Балықбаев Майра Тұрғанқызына Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің құрметті профессоры дипломын тапсырып, ыстық ықыласын білдірді. Енді барлығымыз осы жаңағы сөздеріне бәрін алғысымызды білдіреміз. Шындығында жаңағы ойларда көптеген осы тек қана бір әшейін қағазда жазылған ой емес, Майра Тұрғанқызының бүкіл өмірі десек болады. Өйткені осы өмірінің басым көп уақытын осы біздің кәсіподағы ұстаздардың жағдайына байланысты, ұстаздардың мәртебесіне байланысты еңбек жасаған. Бүгінгі осы кездесуде де мына алдарыңызда лекция оқып отыр, университеттің дамуына ерекше үлес қосқан үшін университеттің ғылыми кеңесінің шешімімен осы 2019 жылғы 28 наурыздағы шешімімен Майра Тұрғанқызы Амантаеваға Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің құрметті профессоры атағы берілді.